салаума алейкум сыйлы телеқараушылар жақсы болсын бүгін бізде студияда қонақты россия журналистер союзының ағзасы белгілі ямағатшылық әрекетшісі альберт Яхейш тамакаев салама алейкум альберт Хош келдіңіз альберт Яхейш, міне бүгінгі телеберуімізді біз бағыслама сүйеміз сіздің жаратушылық жолыңызға міне айтып отысаңыз екен ең алдымен сорама сол сіздің балалық шағыңыз қай жерде озды мен өзім сосы қарашай шеркеш ерінде оның керу бойында орналасқан еңді ярасқыл ауыл орақ ауыл деп айтамыз ерке ауылында туып өскенмін сонда ауыл мектебін оқып алдым. оны босалғаннан соң мен қарашай-шеркеш институтына оқуға түстім оны оқып уже бажарғаннан соң мені міне қаладағы ноғай дауысы газетасын әуелгі ленин жолы газетасына шақырылдым корреспондент болып сонда бір кесек сіледім сол елларда мені ә, көп новай тілдің сырларын қайтып айтайым, көп адамдармен айқасуға ә, сөйлеп үйренуге ә, үйрендім деп айтпа боламын сонда язушылық ұсталықларға да аз үйреніп бастадым сөйле ұстаман, деп айта алмаймын тек язып басылайтырман, деп айтпа боламын сондай альберт ивич біз білеміз сіз мен әлі бала заманнан алып сіздің яңзды оқып өскенмін сіз тек журналистика тармағында туы поэзия тармағында да өзіңізді аллаға шүкір атыңызды айттырған адамсыз ем адабиятқа түненген адам тусыз сөйткен заманда міне бөлісіп отырсаңыз екен міне яратушылыққа поэзияға бөтенде ятлау жазуға дегенді міне қайдан көңіл табасыз қайдан күш келеді сізге күш келеді яшаудың күнделік яшауынан көрген заттарыңнан яшауда айқасқан адамдардан қайдан білемін оттай жүйректі сүю келгеннен ол да бар арасында болады яшауда бір құжырлы затларды. көргеніңді көрсең оға сейірің алады. ол да ойыда қалады и болады момент міне орыс айтқандай муза аңламастан келеді и сол заманда оқын секінде бір қайдан білемін дөрт куплетлі сөздер болсын олар келісіп келеді рифмамын, соларды ярастырма шалсамын сөйтіп аз аздан язып басыламын міне бүгінгі күнде неше ятлаудың авторы боласыздануанғсыз ба саны бір 160 алпыстан уже көп деп айтпаға боламын ә, менің ятлауларым ақыр түрлі тематикалар біріншілей менің ә, жүрегім ішінде қайнағаны ол менім атам анам оларға язу менің атамның ақынан да мен асаба деген бір ятлау бар үкон поэма анамға бағысланған мен сырт қалаларда алыста анамнан яшып жүрегім қиланып соныман рас алмай телмен сөйлескен заманда да көп өзімнің балалық қайдан білемін ұл нелімді борышымды толтыра алмаған бар кенен болса да сол заттарға менде тек бір артта поэма туды анамға бағысланған мен өзім жүрегімнің қайғырғанын сызлағанын анадың маға бергенін анадың кең жүйреклігін тіл байлығын сонда айтып озамын сол поэмада бар ауылыма еркен ұрт бағысланған кн ятлау бар сырт қалада жазылғанарым тек тіне өнерді, ә, мен міне ә, өзімнің бір картамды көруім бір шеркеш, Ө, не ә, ә, шеркескі киім киіп тіп қайдан білемін соны көргенде ол да бір мен оныңда қынында бір ятлау туды деп айтпауға боламын әйтеқболатә бөтенде ноғай тілінде азбас үймін сөйлеп біраз өзімді бір сынаймын орыс тілінде де язқ болы о секілді ол да келеді ну мен есіңде болса асан бір сенімен жолыққанда айтқаным асан Ятлауларың игі маға бек жарайды ну арасында сүйудің ақынан <голов> да язесімде олса ну сені де көремін мен ондай болады арасында сюді ақынындада язулар сөйтіп туады машалла өз өзінен аа сю мен патриотлық темасы ол белгілісінше өмірлі темалар дайымлық сөйткен mm -hmm. заманда машалла жүрегіміз үктемлікке толады міне айтып екен сіз ятлау язудан басқа пьесалар жазуменда кәрлейсіз mm -hmm. мен білемін сіз әлі ленин олы газетасында сезаманарда біра ярқын пьесалар жазғанс сол міне сіздің шыққан кітапта да оқығадым міне пьесалар не пьеса жазу қиын ма пьеса язу әлбетте қиын неге десең мен ер адам болып қысқа аяққылы айқасқан орын сөзін білмей басында язып бек еқиланғанын Черкес қаласына мен поиспан, уральный поиспан келіп мен сол жылдарда мен бөтінді келіп янасып біздің ә, анайларымыз әптелеріміз қайде сөздер қайдай арасында ә, ярасықлы болсын құжырлы болсын зат айтады соларды мен диктафонды кісеме салып солардың сөзін жинастырып жүрген заманда болған бірінші пьесамды «Яшаудың қайдады десі дегенде ә, бір ә, бек ә, қайтып айтамын сөздің оқлығынан біраз қиланғанмын сол сөздің жоқлығын үйіқлің... неден десең мен әр сөзлерді білемін а ә, қысқа аяыл сөзлердің айтпаға ля не деп сөйлегендерін аңлап білмеймін соның себеп соларды жинастырып соларды арасына салып барғанмын ну язғаннан соң мені тамара борисовна дышекова барды бек ма ярдам еткен мені мені язу басылған рима утимисовна бек көп маға күш салған мен қайтып айтпақ ойлаппын оқытушым деп те айтпақ ойлаппын тамара борисовна бек көп менің жазған рукопислерімді нетіп, тазалап теріс еткен жерлерімді түзетіп қайтып етпей ойлағын маға аңлаып тұрған пьеса жязуда сол қиынлыбы сөз ізлестіру бөтенде пьеса туады а, біреу саға қаварын айтса менде а, не бір пьеса туған қауғадың құрманылығы міне книгамда да кітабымда да бар сол сол кітаптың ішінде қауғаның құрманлығын маға ауылдасым икон, эр, атайымыз унежев айса апсуа ауылында бала шағында яшағанда хабарлаған еді немеселер келіп билегенде ауылды. сол кішкі бала болып анасымен ан ата юртында қалғанда немеселер билеп солардың ішінде бір ауылда өз бірге оқыған сол қысқа бірге оқыған ер қайтып айтайын ер еркек полицай болып зорлық етпее шалысқанын сол қысқа аяқ қайтып от яғасында күрескенін деп айтайым, сол екі тезереден бұзып шығарып тауға қашып кеткенін соның ақынан жазғамын бар басқа пьесамда ә, яс яуқалар үйленіп ата анаман яс келіншеклер келіп ә, бір тірлік таппай ә, білеміз де әр әді, әйелде түрліше тербиеланады балалар сол тербиеланған балалар түрліше өздерін ә, яңы түскен әйелді де бір тіллік таппай екі ә, яс бас қосқан яс ә, бір тірлік таппай иконі кішкидій сыйламай орын айтқанын тыңламай, естпей ә, бір быздырылысқан заманларда болып болып ә, әйелдегі бір сыңар ұлларын алысқа қалып кеткендер де бар атасынан анасынан айырып сол яшаудың десіер деген пьесам сосындай ә, бізде тиіссіз затларға да бағысыланған тек тіерде біздің ауыл юрт труппасы ә, бізде тұлпар труппасы пьеса салып халық театрының атын бағысыладылар тағы да бар сөйтіп айтайын Машаллах ше сіз пьесаларыңызда көбісін шәлді мен көремін яшау сороларын тәргейсіз. шешіп көрсетесіз оқушыларға ол бег игі манелі деп санаймын міне айтып отырсаңыз екен сіз көпилардың бойында керуи регионларында, яң уренгой қаласында оқытушы болып істейсіз сонымен біргесіне көп копилардың жағында да сіз ямашылық әрекете бадырғасыз үнде, керуде екен керуде я... яшау он басланды 1996 жылда мен кеттім сонда келгенмен мен экологиялық центр деген бір школа бар үшінші номер сонда деріс м тарих ем, не ямағатшылықты үйрету дерсілерін оқытушы болып қалындым сонда сілеп басладым сонда балаларды оқытып Әлбетте москвадан яков Владимир соколов келіп бізді тербиялап яңғыша дерістер қалай беріп, ә, ралево игра деп айтылады, сонсындай затларға үйретті, емен ә, сонда үйренгінен соң, мені екінші елді 15-ші шоколаға шақырды. Сырт қалаларында 30 жылға еуғы енді со 15-ші шоколда 28 жыл сілеп келеді. Бір ел, үл, бірінші елларда бізім регионлардан барған яс-яуқалар, қызлар оқуға құлыққа түсселер әлбетте оларға бек қиын олар сонда өздерін орыс халықның ішінде көргеспеі керек биік қайдан білемін ұсталығын ә, тіл шеберлігін ә, не профессионаллығын сол затларды көрсетейік үшін бек шалыспағ керек кеше күндіз ұйқыламай менде сөйтіп соны аңлап сол бірінші жылдан баслап сонда әрекетлеп басладым. Ә, мен деріслерде көрдім қайды шалысқыр яслар қызлар бөтенде біздің ноғай яслар қызлар бар екенін соны көргенде бір жүрегім қайнап деп айтпа боламын соларға жаным ауырып соларды бір жоғары көтерсем екен өзім ноғайымды біз беттен келген яслар қызларды деп бек қайғырып не қай зат етермеке мен деп Бек ойландым сол біздің сол деріс меканды. мен ілмі несін аштым значит научное общество сонда яслар яуқаларды шақырып соларды іл басладық бастадық солармен біздің мектептің ішінде үлкен конференция ұйғынлап соларды ясларды, сонда өздерінің табыншыларын яқылап солар өздерінің болымдықларын орыс халқның ішінде көргістеп көкіректерін көтеріп мен ә, иман деп басладылар көп тек бір ноғайлар д нелерде соға қызықсынып соны сондай ә, ә, әрекетті бастадым онан басқа жыл сайын біз ә, ноғай болсын солай болған оқытушыларымды егі ә, экзамеерін ә, ә, беруге әзірлеп бек көп күш саламыз Менім құлықөте таған шілейтаған мектебімде бір кесек ұста ноғай қызлар яслар бар ә, біз беттен барған оқытушылар біріншіле болатаным амангулова зурида мусовна тамакаева гульнара хызыровна Межва белла муратбиевна агагельдиева гульнара ә, умаровна бар біздің ішімізде бек кө... ноғайлар олар бір күнде ноғайдың атын төмен түсірген оқылар тек жоғарылықпен білімділікпен бізді мен мен сол өзім бірге қлкенмен ә... соның арасында ә... айтайық Таным бізде ә... қаламызда біз туған ұртымыздан еректі жасаймыз соннан себеп біз өзіміздің әдетімізді тілімізді ойытамыз деп бек тынышсызланып көп ердік. сонда біз бір бізден алдын бір болған еді но шашылған еді соңы сонда біз мен міне учредитель болып мен бірге тулемишев деп кім баймырза и кім алакаев қайырбек аюбович үшеуміз қосылысып сөйлесіп біз ноғайдың тілін қайдан білейін әдетін жолын сақлар үшін атын айттырар үшін үлкен общественный ә, ә, организация ұйғынладық сол организацияда ол ә, ә, организацияға яслар қызлар ә, ұста оқытушылар айтпаға міне канглиева Марзият хасановна бізге келді утагонова фатима ә, ә, значит келді бізге Көтерісті, ә, ноғайдына әдетін халыққа көргіздіп юрты түзіп кo'p яслар дағыстаннан астраханьнан қарамызайдан ораалнн әділ қалқтан, әркен халықтан бізге қосылсып бар байрамларымызды әдет ә, бізім біздің қаламыздың минстраясына кө'рсетіп тұрдық сонынан себеп бізде ә, қа татым әм, қайтып айтайын міне татым действительно бір бірін Ө, сыйлаған әдет елді ә, сыйлап бір бірін ә, қол ашылап ноғайда айтып айтады бір зат бір адаммен болмайды талаы халықпан талқашылап соны солай сөйтіп ә, сондай әрекеттер етіп тұрдық машалла а айтып отырсаңыз екен керу регионларында ноғайлар алпысыншы еллардың ызынан басылап, яшайдылар қайдам ямал ненец автономиялық ханты мансийский округта да сөйткен заманда да мектептерде бүгінгі күнде ноғай балалар оқи ма ноғай тілінде ене сол сұрауға қайтп тіліміз сақылау сұрауына міне бізде бір неде қаламызда бір ұнланып иин болды онда недің құлықшылары администрацияның құлықшылары да барыды бізде михала атарович ол әуелгі бізім департамент образованиядың басшысы келген еді біз ноғайлар міне қайырбек аюбович пен тағы да көпяармен сол сорауға үкн мәне беріп сораулар беріп жауаптар алдық олардан олар бізге деп айтты любой ә, заман программалар ноғай тілінде тізіп значит бізге бересіз біз сізге әр школда любой жерде не ашамыз но өкінішке сол программады түзбеуге қайдан білемін я міне туған ерімізден онда кетпеге, біз соңғы жылдарда біраз амал таппадық оны тапқан болсақ біздің әрбір школмызда тіліміз үйренілек еді бізде олығысылар болады көп көп олығысылар сол біздің общественный организациямызда ә, ветеранлар совет ақсақалдары айқасадылар ол бізде неше бір жылдан бері жасай таған ә, біздің аай атайларымыз ветеранларымыз деп айтпау бізде бар ә, міне мұратхан ә, кім канглиева мырзият хасановна ә, председателі ол бар яиақалардың председательдері бар олар әркімі де өз бойынша өз сұрауларын шешіп администрация барадылар халықты ә, көтередіе спорт әрекетін шегеділер сіз білесіз спортта көп новай ясылар айқасып бізде үкон новай лигасында солай ә, қыраллар арасында болғанда да біздікілер бірінші болдылар деп машала ноғай футбол лигасында? футболында да ашла. да үйтіп болдылар ол машалла сол зат буын де болады басқа қыралар турцияда болады венгрияда болады басқа қараларда бізде де болады сөйтіп болады аперімбек ектемсимен міне қайтып айтайын міне керуге көшкендер ноғайлардың арасында міне болған заманда міне сіздей әйелдер болсын ұялла сіз аллаға шүкір сонда копилардың бойында еіміс әрекет етіп келе жатырсыз атын көтеріп сый иман айттырып ә, сізге алдыда көпраймыз енді міне яратушылыққа ә, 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 қайтағыңыз міне сіз ә, редакцияға ленин жолға іслеме келген заманда сізді ең біріншілей кім жолықты ең біріншіле мені редакцияға ясырмай айтамын рима исмаиловна етіп алып келген мурадин имам азимовичке әкеліп ол сылатқан міне мен саған бір ияс ияс болымлы ол айтқаныңыздан шығыяқ ақ туа де деп мен сол сөйтіп рим айтқанда мен біраз өзім шеклендім өзім болымдыы сонан себеп ну тартынып біз үйретілгенбіз кішкейдің айтқан етіп мурадинің имам азимвитің берген маға ә, нелерін борышыларын соны толтырып тұрдым емі ол құры корреспонденция язып тұрмай өнершілік бойын басламай ойлақ тосын деп ятлау сүйсең яз сүйсең мен мүне басты пьесалар язып басыламын Со пьесаларымды орақ ауылында да тоғызыншы майға яслар қызлар салып бір көргістілер со қауған құрманлығын тек тіне теттенөудерді айтып оздым мен яслар ә, режиссер бестов сепери яжгереевичпен қыздар маған бергенедер бекалимеетіп сағаннар. оларды мұнда, қайдан білейін, бірінші местолар алып ару қыздар бек көрсі көнлерінде көрдім бек қуандым ол бек керек зат бізге ноғайдың тілін йойту ол бізді бек икон сорау сөйлеу замында көп яс, яуқа, біздің россия бойымызда басқа қыралға да түрцияда нде кетеділер солар ә, тілімізді ұйтып бара ол көтерсін енді бізді жүрегімізді сөйле. сөйлеу күнері соннан себеп тіл байлығын ойту халқымызды ойту санаймын сондан бері өтін, ә, ясяуқа міне басқа қыралларда болсын басқа тыс қалаларда яшайдылар орысша көп айқасадылар сөйлеуге глобализация ұтып барады біздің кішкей ә, халықтарды ә, соннан себеп бір яқтан біз зауқланамыз, ә, сосы ә, неге ә, современный яшаумен айқасып анда ә, мын орын тапса үйкен орын тауып ә, атлар айтылса оннан басқа біз қиланамыз сол орын айтқаннан себеп олар тілінде мұтады деп Қаршы? ол бізде консорау құр біздің халықтату, басқа халқытарда да дұрыс міне енді сіз өзіңіздің түзген әйеліңіз ақынд айтсаңыз екен бізге Ай, мен өтірік айтпасам бір мың тоқсан жетінші жылда түзгенмін мен, мен сол редакцияда қлиармды ясырмай айтайын бізге екі ару ярасық практикант қызлар келділер екі де журналистке оқитын еді біреуі ася біреуі мүне фатима болыпш оларды мурадин әзимөзі шақырып мүне альберт саған соларса қыз соларсаған жардам етейік сенде соларды қайдан білеймін жазуға осын, қайдан білемін тілге осын, көшіруге осын, үйретіп тұр мен әр заманда заманым кетпейді деп бір неткен еді солардың ішінде мен көз салып сол сөйлеген яндосыма жүрегім ә, батты деп айтпа боламын мы себеп ә, бір ұзақ созбай мен ә, ә, өзім сезім білдірдім яндосыма оға бір бәленше қайта жолығыстым біздің арамызда үк, үконотянды деп айтпа боламын сүю оты сонымен мен әйел түздім ол тоқтамыс ауылында белгілі оқытушы белгілі ә, қайтып айтайын башшы байысы ануар касаевич ә, ә, нами азизовна учительница ол белгілі учительница солардың тери қызлары фатима ол да менімен бірге мені ялғыз әтпекшін, менімен бірге кетті тірек болы тірек болып so, Сыртқалаларға мені елімді сөйлі үш ясы өседі бір ясым аслан ол 25 ясында газ промда құл өтеді электрэнергетик екінші жылы міне техникум құтылатыр ол ә, неде газовый техникум құтылатыр биыл қалған құлығ өтіп неде практикада сургут газ промда жылы бар ясым мен сол ясым туғанда тек міне асан өзім анам атасы да асан сенің де атаң мен айттым міне асанда болсын асан деп ат бергенбіз кенже апайымыз машалла машалла сөйтіп сол жиырма 28 жиырма сегіз жылдың ішінде қалалардың бірсінде яңы өренгейде жасаймыз бірге құллық етеміз бір оқу мектебінде ол тарихи тарихи тергеу оқытушысы соц социальный педагог болып екі борышты да толтырып менімен бірге іслейді маалла машалла міне сіздің сөзіңіз басыңызды тыңған заманда икон өктемлікке толады бүйрегім ат басында үктемлік не десе керуге кеткен ноғайлардың көбісі тілді мытадылар бір олар уже орыс тілді қарыстырып басқа тілдерде қарыстырып машалла міне сіз сөйлей таныңыз қарыпай сөйлейнңызктк енді міне альберт хвич сізге е тілек бар еді міне сіз қайсы жылдарда шығардыңыз бірінші кітабыңызды ені сол кітабыңызға кірген атауларыңыздан бір оқып естірсеңіз бізге мен бір мың тоғыз жүз өтрікай жылда бір ой келді саулай сосы редакцияда құлық өткен заманларда жазған пьесаларымды инастрай деп бәрі мақалаларымды қайдан білейін очерклерімді кімнің ақын солай соларды жиыстырғанда іст, бір кесек болды оған маға редактор болып рима исмайиловна канглиева ә, ә, утемисова ярдам етті ол соны қарап и міне яшау ә, толқын деген екі мың он жылда дүние көрді соны міне сонда көп менің пьесаларым бар көшірмелерім бар мен бір кесек ілмұлықшылардың да жазған мақалаларын я, ноғайшадан орысша ауызшадан ноғайша көшіргенмен сөйле сөйлегүнде екінші книгада әзірлегенмен кітапты ол тұқ яртысы өле өзім ойланамын сөйтіп ятлаулар яртысы көп ноғай адамлар біздің ноғайдың яшауын ярасы қылап шешекейде аттырып жүрген адамдардың ақынан жазғанмын сонда и, и, он мақалам бар ол шөл Таусы газетасында бір 20-25 газетасында баспаланып дүния көрген Менім атамман анамын яшауның яшауының қайтіп өмір, өмір яшауның бақтысынақынан жязғанмын солардың хабарлағанына ода кірейік сонда ятлаулар ақынды айтсаңыз ятлаулар разный түрлі түрлі тематикада мен бөтенде тіл ойтуды ана тілімізді жойтуға бек жүрегім сызылайды деп айтпауға боламын мен міне екі мың жиырмаыншы жылда бір как раз туған тілге күн болған еді тұрғанда бүгін туған күн туған тілдің күні деп байла, байырланған күн дегенде менің ойыма міне енді жазғанман бір ә, ятлау ана тілім деген соны оқып естірейін ана тілім яшауым торалғасың сен мен сіз ноғай тілім ошағым яша мен сенсіз бердің бірінші білім сенсіз аяқ баспаймын анам сіндірген тілім сенсіз үнсіз тастаймын туған ноғай тілім Өстірер мен сақлаймын мұтып алған күнімде мен ақылайман. Қарзына дай тұтамын яңы ноғай сөзілігін, қолға алсам мұтаман, үй сілерін тізілген сүйтіп сүйдім тілімді өлшем болмас байлығым тілім сақлап әдемін а Сосындай сөзлер менім немде арзаманды да туа тұрады Бетенді бек жүрегім қиланады ойып бара жатған тілімізге балаларыма да олар орысша сөйлейді Иконым бір ару сөйлейді ноғайша екі балам сөйлей үйренеді қайтарам бастан үйренеміз деп айтпа боламан машалла <су> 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 <әйтпара> машалла <су> машалла әлде қайдай темаларға бағыслайсыз ятлауларыңызды міне ятлауларым бағысланған түрлі темаларға бөтенде мен алыста яшап басында да айтып оздым. Анамға зар яшамын деп ол әр ноғай ясылар да экономикалық осал ә, себептен туған ерімізде біз көтерімізде көшіп кеткенбіз и анамыздан атамыздан айырылып соларды сағынып яшағанмыз бе де болады сондай шақ біз атасыз анасыз қалған шағымыз ем көп мен ата анамды ұйтқанда көп ойландым сол анамның ақтынан келе алмадым қайде көп ә, бізге ярдам дегендей деген деген. бізді бесікте бөліп сүтін емдіріп ару сөзін айтып тіл байлығын үйретіп әдет жолды бізге көрсетіп үйреткен адамларға біз сосы яшауымыздың несінен себеп оларға бір есет алмай қалғанбыз сондан себеп менің бір ойымда бір кешелердің бірісінде ұйқы қашып ой түсті де әм, мен менмен хабарлас -мен аламн деген бір поэмам туды оны мен бек айлақ қайдан білемін артық деп те санамаймын олмен язып үйренемін мен бірінші абтларым ну ертең бр міне кітабым шықса оқушылар оқып олға өз нелерін салдырлар деп ойланамын оценкаларын өз белгілерін өз белгілерін салдырлар и соннан себеп мен кім біледі түзетіліп алырмын алдыға барармын міне оны да оқып бір үзігін оқып естірейін үрек поэмадың міне мынадай балалай мені сүйіп толы сүюмен бердің тәтті ұйқыңды бөліп ана сүтін емдірдің кешелермен ұйқыламай бесігімді тербеттің ауырлықты бойсынмай қанаттарыңды беркіттің ұянғанда сескеніп білбір ырлар ырладың қорқыныштан ыласам бауырыңа берік бастың тәтті сенің иісің деп неше искледің көңілімді көтеріп көкке ұшырып сүйдің балалай еркелетіп мені сен қоршаладың болғаныңды мол төгіп меннен еш қызғанмадың түз жолды маға сайлап таптырдың оны маға яшауды тура аңлап маслағат еттің маға Яшауда маслағатшы болдың әр заман маға алал -ал анам жолаушы таптың нәсіп сен маға сүйгін менім жолдасым болдың сен яшауымда ақ жүйректің яқшылық сағындың сен тек маға қарда яздай яуында бірге болдың сен анам қыста күзде язда боранды еңдің анам яшауда болдың сондай асыл еттің сен бізді яс яныңды аямай олға салдың сен бізді кім білгенді бақтыды. сүйтіп сөйтіп ол айланаяғын сырт қалада қаладабатырып ноғайды, ноғай ясты ағын күн ауысып қара түн кетті атланып айлар таң атты ярық ол күн сондай болды ыллар таптым мында бақтымды орын із үйімді іздеген әйелімді нәсіп болған ерімді не хайыр мен алыста сағындым сені анам кеше күндіз ойымда аяулы менім анам сағынып мен сен мұңайым, қолларымда босалып айып етпе тілеймін алмадым кәрілерімді дейді іске көмілдім қызып күннен күнге алданып атадан қалған қылық ең алдыда ұмтылып сондай сөзлер ентенау ә, ә, ұзын 53 үш болып кепленді. Ә, сол менім жүрегімнің сезімін анаға қайдан білейім, қилағанын ә, сосы поэмада соңына мен айтамын қайдан білейім, алыс қаладан асығып, ол терміліп ауырып жатқанда босағаға келіп ығылғаным машкүлмін язамын ол әркімнің де ноғайдың әдемлері алыста тұрғаннан әркімнің де үйрек ауруы сондай заттар туады оқын секінде. аперім альберт ха машала бек сүйіп тыңдадым мен ә, сосы поэмадың үзігін аша поэмада алла бұйыртса енді кітап шыққанда да оқиық бұрмыз, Ө, турасын айтқан заманда ақ күйректен ақ ниетпен жазылған әрбір сөзіңіз шықтай таза машалла терең мәнерлі оқушыларға да бек пайдалы болар алла бұйыртса енді яң кітабыңыз шыққан заманда да бір олғысармыз келгеніңізге сау болыңыз сізге жаратушылықта тек ғары еіісерді сау болыңыз сйлы телеқараушылар бүгін бізде қонақта болды Россия журналистер союзының ағзасы белгілі ямағатшылық әрекетшісі Альберт Яқейш Тамакаев. Альберт Яқейш, сау оғыңыз кегеніңізге, алдыда енді елғыстарымыз көп болар деп сенемін, аперім сізге көп еуғары етіміздер. Амен сізбен сейлі телеқарауышылар, бұл аманласаман. аман. Яқшылық бар, қалыңыз.